Қайырлы күн, достар. Бүгін біз сіздермен 2022 жылы келген ОБТ-дағы математика есептерін тағы да талқылайтын боламыз. Бұл екінші бөлім. Келесі 5 есепті талқылайтын боламыз. Ендеше кеттік. Алтыншы есеп. Бізге A1-12, D5, N11 болатын арифметикалық прогрессияның АН мүшесін табыңыз. Өткендегі бөлімде айтқанымыздай, АН-ның формуласы бар. Ол мынадай. АН-ды табу үшін А1 плюс Н минус 1 көбейтілген Д деген формуламен табамыз. Бұл жерде АН-ды біз білмейміз, АН-ды табуымыз керек. А1-дың мәні 12-ге тең, плюс Н-нің мәні 11, 11-ден 1-ді алсам 10, Д-нің мәні 5-ге тең. 5 оным 50, 50-ге 12, бізде 62-ні береді. Жауап В. Келесі есеп. 7-ші есеп. А1 8-ге, Д 4-ге тең болса, АН арифметикалық прогрессияның 88-ге тең мүшесінің реттік номері дейді. Жалпы, егер арифметикалық прогрессия не екенін білмесеңіздер, айта кетейін. Арифметикалық прогрессия дегеніміз ол сандар тізбегі. То есть А1, А2, А3 деген сияқты АН мен аяқталатын сандар тізбегі. Ол мысалы былай келуі мүмкін. 2, например, 4, 6, осылай мысалы 100 деген сияқты белгілі бір ретпен артып отырған немесе кеміп отырған сандардың тізбегі. Мысалы мына жақта кез келген қатар тұрған екі сан біреуінен екіншісі 2-ге артық. Плюс 2. Потом тағы да плюс 2 деген сияқты. Осы артылып отырған нәрсені біз прогрессия айырымы дейміз да, оны біз дымен белгілейміз, жарайма. Бұл прогрессия айырымы. Мысалы дәл осы тізбекті жазайыншы. А1 деген сөз бірінші мүшесі. Мысалы, мына бізге беріп тұрған есептегі арифметикалық прогрессия сандар тізбегі былай басталады. 8, одан кейінгі сан, одан 4 есе көп деген сөз. Демек 12, потом 16, потом 20, осылай кете береді. Сосын N-ші мүшеміз біз неге тең? 88-ге тең. Бірақ мынаның N-ін табуымыз керек. То есть, нешінші тұрған сан екенін табуымыз керек. Түсінікті ма? Мысалы, мынаның N-і ол 1, мынау 2-ші тұр, мынау 3-ші, мынау 4-ші, ай 88 нешінші тұрғанын табуымыз керек. Оған бағанағы алдыңғы есептегі формула арқылы табамыз. А1 плюс N минус 1 көбейтілген D. Бізде N-нің өзі бар, бірақ N-і жоқ, хорошо? N-нің орнына 88-ді қоям, мына жерге. 88 тең, А1 бізде 8 плюс N минус 1. Д-нің орнына 4-ті қоям. Так, 8 мында азайтып жіберсек, мынау 80 болады. Мына жерде N минус 1 көбейтілген 4 қалады. 4-ті мында бөліп жіберсем, 20 тең N минус 1. N-ді табу үшін 1-ді қосып жіберем, сонда N тең 21. Яғни, жауап 21 деген сөз. Келесі есеп, бұл бізде теңдеулер жүйесін шешіңіз дейді. Сразу мына жақтан бірінші x-ті тауып алайын. X тең болады. Y мына жаққа өтетін болса, P бөлінген 2 плюс Y деп. Осы x-ті таптым ғой енді. Осы x-ті мынаның орнына қоям. Қараңыздар. Косинус x-тің орнына P бөлінген 2 плюс Y минус синус Y тең 0. Менде бір ғана айнымалы бар, потому что екі түрлі айнымалы мен теңдеу шеше алмаймын. Сол үшін бір ғана айнымалы жасадым. Енді косинус пи бөлу 2 плюс y деген не? Соны біліп алайық, иә? Біз тригонометрия өткенде мында келтіру формуласы дегенді өткен болатынбыз. Мынау 0 градус, мынау пи бөлінген 2, мынау бірлік шеңбер ғой. Мынау пи, мынау 3 пи бөлу 2. Так, пи бөлу 2 дегеніміз, жалпы пи дегеніміз, ол бізде 180 градус. Хорошо? Мысалы, мына жері 2 пи. Мынау 0 градус. Баратта 90 градус болады. 180 бөлінген 2 ол 90 ғой. Потом 180 болады. Потом 270, потом 360 болады. Біз косинусты мына x осымен сипаттаймыз байша айтқанда. Косинус десе осы дейсімізге түседі. Енді ол пи бөлі 2 плюс y-те қандай өзгеріске ұшырайтын қараңыздар. Былай табуға болады. Косинус мынау x сызығымен болса, ол мына жерде 0, мына жерде 1, мына жерде минус 1. Значит, косинус мына екі жерде плюс, а мына екі жерде минус. Хорошо?
Енді косинусқа пи бөлінген 2 плюс 1 градусты берсе, примерно онына жақта түседі. Ал келтіру формуларында естеріңізде болса, пи бөлінген 2 және 3 пи бөлі 2 арқылы өзгеріске ұшырайтын болса, бұл косинусты, например, синусқа айналдыр жереді. Хорошо? Бұл сол тақырып түсіндірген кезде нақтылай түсінесіздер. Бұл синусқа айналдыр жереді. Бірақ енді таңбасы минус болады, потому что мына жерде косинус минус. Косинус пи бөлі 2 плюс y, ол сізде синус y-ке тең. Хорошо? Кеттік синус y. Бұл келтіру формулалары деген тақырыпта ашық айтылып өтеді. Минус синус y бізде минус 2 синус y-ті береді. Так, минус 2 0-ға бөлсек, бәрібір синус y тең 0 деген ответ шығады. Бұл бізде тамаша жағдай, немесе ерекше жағдай деп айтуға болады. Синус y 0-ге тең, қашан? Синус y дегеніміз, мына келтіру формуларындағы бірлік шеңбер арқылы түсіндірейін. Синус бізде y осымен не істейді? Бірдей болады. Мысалы, мына жерде 0 болса, синус мына жерде 1-ге, мына жерде минус 1-ге тең. Демек, 0-ға ол мына нүктеде и мына нүктеде тең. Мына нүкте бізде 0 градус, мына нүкте бізде пи деген градус. Яғни, каждый пи сайын ол 0 болып отырады. Сондықтан, y тең болады, пи к, к тесті z деп жазуға болады. То есть, к-ның орнына, мысалы, қандай сан 0-ды қойсаң, міне 0 шығады. 1-ді қойсаң, пи шығады, 2-ні қойсаң, 2 пи, 3-ті қойсаң, 3 пи. Дұрыс, пи к деген жауап дұрыс болады. Сонда, y тең пи к болады, ал x-тің ответі, міне мынаны орнына қоям. Пи бөлінген 2, y-тің орнына пи к. Жауапты жазғанда x-ті бірінші жазамыз, хорошо? Всегда жақша мен, мысалы, x, y-тің жауап жазылады ғой. Сол кезде x всегда бірінші жазылады. Жауабымыз е жауабын дұрыс деп белгілейміз. Елесі есеп, осындай теңдеудің түбірлерінің қосындысына тең бола алатын жауаптар көрсетіңіз. Так, x тең емес 3-ке деп жазалайық, өйткені бөлімінде 0 бола алмайды, жарайма. Енді x минус 3-ті мына жаққа көбейтіп жібереміз. Сонда не аламыз? Так, 2x минус 4 пен x минус 3-тің көбейтінісі. Жақшаны ашамыз. 2x квадрат минус 4x минус 6x плюс 12. Мынаны ашып көбейтіп білетін шығармыз. Келесі бірдейлерді біріктіреміз. Минус 4x минус 6x бізге минус 10x-ті береді, плюс 12. 4-ті мында алып келетін болсақ, 2x квадрат минус 10x плюс 8 тең 0 болады. Өйткен 4-тіңді теріс таңбамен келеді. Мынаның барлығын 2-ге қысқартып тастайын, сонда x квадрат минус 5x плюс 4 тең 0. Дискриминантпен шығарсақ та болады, немесе Вен теоремасымен қарап отырсақ, так, 4 және 1 деген ответті алуға болады. 4-ті 1-ге көбейтсем 4 шығады. Минус 4x минус 1x, сол минус 5x-ті береді. Яғни бір жауабым x тең 4, екінші жауабым x тең 1. Бізге бірақ нені табу керек? Түбірлердің қосындысы дейді. 4-ке 1-ді қосса қанша болады? 5 болады. Жауап D. Бірақ мұнда тек қана жалғыз жауап бар емес, 5 бар, одан кейін нау жауап дұрыс болады. Неге? Логарифмді білмесеңіз қараңыздар. Логарифм 2-де 32 дегеніміз ол былай. 2. 32 дегеніміз ол 2-нің қанша дәрежесі? 5 дәрежесі. Логарифмнің ережесі бойынша 2-нің осынша дәрежесі мынаған тең болу керек. То есть 2-нің 5 дәрежесі 2-нің 5 дәрежесіне тең. Немесе былай қарап істесек болады. Мысалы, логарифм 4-те 16 ол 2-ге тең. Ол қалай? 4-тің 2 дәрежесі ол 16-ға тең. Хорошо? Сол сияқты 2-нің 5 дәрежесі ол 2-нің 5 дәрежесіне тең. Сондықтан G жауапта дұрыс болады. И H деген жауап тоже дұрыс, өйткені түбірі 25 ол бізге 5-ті береді. Так, келесі есеп. Так, мына жерде айтып кететін тағы бір жағдай. Бізде басында анықталуы болса, x тең емес 3 болды, е? Егер де мысалы сіздерде мына астында 4 болып, и ответте 4 шығатын болса, сіз ол ответті алмайсыз. Жарай ма? Мысалы, мына жақта 3 шықты ғой, бізде ответінде біреуінде мысалы 3 шыққан болса, мысалы мына 4 емес, 3 болатын болса, біз ол ответті алмаймыз. Ол дұрыс емес ответ. Тек қана мына ответті аламыз, хорошо? Бірақ біздің жағдайда 3 шыққан жоқ, сол үшін екеуін де ала береміз.
Келесі, нау кәдімгі көрсеткіштік теңдеу, е? Y-тің мәнін тауып сұрау жатыр. Так вот, 2 дегеніміз бұл 2-нің 5 дәрежесі. Қасалыстырғанды керек болады. 3-тің 10-шы дәрежесі 1-ге 1 дегеніміз. Кез келген санның 0 дәрежесі 1-ге тең, е? Енді көрсеткіштік теңдеудің ережесі бойынша дәрежелерін теңестіре салсақ болады. 2x плюс y тең 2-нің 5 дәрежесі ғой. Онда x плюс y тең 5 дей салсақ болады. И астында тоже самое. X минус y минус 1 тең 0 дей салуға болады. Осында жүйені шеше салсақ болды. Так, бірді мына жаққа жібереміз. Сонда x плюс y тең 5, x минус y тең 1. Екіден жүйеді бір-біріне қош жүрек. X-қа 2-ті қоссақ 2x, y минус y 0, 5-ке 1-ті қоссақ 6x тең болады, сонда 3-ке. X-тің орнына 3-ті қоятын болсақ, y-іміз бізде 2-ге тең болады. Демек, жауабы 2 деген сөз. Бізге y-тің мәні сұрау жатыр ғой. Y-тің мәні 2. Эфирді көргендеріңізге рахмет, сабақты көргендеріңізге. Қош, сау болыңыздар.